Ассалаумағалейкум, Асыл Автоның тұрақты ютубер оқырмандары, қалайсыздар, амансыздар ма? Алдарыңызда Чанган Алсвин автокөлігі. Біздің Қазақстанда, Шымкентте танымал автокөліктің бірі. Ақан Сатаевтың «Рэкетир» киносына түсіп, көп танымалдылық жинаған автокөлік десем де болады. Бұл автокөлік 2024 жылғы, 1.5 бензин, рядный, 4 цилиндрлі, капоттың астында 98 аттың күші бар автокөлік. Алдыңғы жетекте 15-тік титандық дискілермен, клиренсі 150 миллиметрді құрайды, шамдары линзалы, астындағы күндізгі жарық шамдары. Достар, автокөлік аппақ түсте. Біздің автосалонда бұл автокөліктің бағасы 7 миллион 390 мың теңге, достар. Алғашқы жарнасы 10%-дан бастап. Өте жақсы таксовкеге, доставкаге, қаланың ішінде өте экономды автокөліктің бірі, достар. Chevrolet Monza, Кобальттың бақталасы деуге де келеді. Машина су жаңа автокөлік, без пробега. Ал ендеше сіздерге автокөліктің ішкі салондарын бір көрсете кетейін. Салондары толықтай пакетте, төрт жақты стеклоподъемниктармен, құлақтарын реттеу батырмасы, құлақтарында подогревтері толықтай қамтамасыз етілген. Бисмилля, автокөліктің ішкі салондарына келетін болсақ, қолға ыңғайлы руль, круиз контрольдар толықтай қамтамасыз етілген. Щиток приборды қараңыздар, қандай кереметтей. Сенсорлы аудиосистема, подогрев сиденье осының ішінде қосуға болады. Екі алдында подогрев сиденье, стақан салғыш, ручник, шынтақ тірегіштермен, бес сатылы робот қораппен ұштасқан бір зоналы климат контроль, магнитофондарды қосу батырмалары толықтай қамтамасыз етілген. Автокөліктің ішкі салондары черный кожа. Қазір сіздерге толықтай көрсете кетейін, капоттың астына да келеміз. Так, бисмилля, автокөліктің артқы орындықтарына келетін болсақ, аяққа сыйымдылықтары жақсы, сыйымдылығы өте тамаша. Кобальт пен Монзадан ешқандай айырмашылығы жоқ. Есіктерінің обшивкалары жақсы, 15-тік титандық дискілермен, зимний дөңгелектермен, задний ведущий камера. Чанган Алсвин автокөлігі, достар. Так, бұл жерде сыйымдылығы 380 литр сыйымдылығымен багажникте, запаска ключтері, таблеткалар толығымен қамтамасыз етілген автокөлікте. Так, бұл жерге келетін болсақ, артқы бамперлеріне парктрониктарымен, бензин сақтау қоры 40 литрді құрайды, достар. Ал мінекей, толықтай өзінің заводской краскасындағы, 5 пробегі 49 километрді жүрген автокөлік. Капоттың астына бағана айта кеткенімдей, рядный мотор, рядный мотор, 4 цилиндрлі, 98 аттың күші бар автокөлік. Толықтай өзінің заводской краскасына, фар, алдыңғы қанаттары, капоттары толықтай өзінікі. Чанган деген жазулармен, мінекей, қарап отырғандарыңыз, су жаңа автокөлік. Егер де сіздерге ұнап жатқан болса, енді ютубтан қаншама елден көреді. Біз Шымкент қаласы, Тұран микрорайоны, 660/1 мекен жайына орналасқанбыз. Неше түрлі автокөліктеріміз бар. 170-ке жуық автокөліктеріміз бар. Шымкенттің автобазары сияқты, толықтай өте көп. Кез келген автокөліктеріңізді таба аласыздар. Біздің YouTube парақшамызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздерге рахмет қолдауларыңызға.